Мемлекеттік әскери қызметшілер мен арнайы және құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне шектеу енгізілді. Енді олар бәстік алмайды. Президент ойын бизнес мәселелері туралы заңға қол қойды. Енді бәстік алмайтын адамдар санаты кеңейді. Бұдан былай борышкерлердің бірыңғай тізілімінде тұрған тұлғалар казиноларға жолай алмайды. Бұл шамамен 3,5 миллион адам. Ал бәстіккен мемлекеттік және әскери қызметшілер бірден жұмысынан айырылады. Сондай-ақ букмекерлік кеңселердің барлық сыртқы жарнамалары алынып тасталады. Оларды жарнамалағандарға 220 мың теңге ден астам айыппұл салынады. Әп-сәтте мол байлыққа кенелі қаласын дейтін лото ойындарына да бір қатар шектеулер енгізілмек. Бұдан былай тек 21 жастан асқандар ғана лотереяға қатыса алады. Өзін-өзіне шектеген азаматтар бар ғой, өзінің өтінішін жазып, өзін шектеу мүмкіндігі бүгінгі енді осы күнге дейін болған санамаға сәйкес 12 ай болса, ең көп ұзақ мерзімі. Біз мұны 10 жылға дейін ұзарттық. 21 жасқа толмаған азаматтарды, өзін-өзін қатысудан шектеген азаматтарды мынау бәстігіге құмар ойындарға қатысуға рұқсат берген мына біз букмекерлік кеңселер мен казинолардан жазалаудың өзінің бір тәртібін қатаңдатырамыз. Мұғалімдерден өтініш қабылдау басталды. Білімді бағалау дәстүрлі түрде ұйымдастырылады. Бұл жолы мұғалімдердің білімін бағалауға өтініш 9-12 шілде аралығында ұлттық тестілеу орталығының сайтында қабылданады. Сынақ тапсыру мерзімі 10 шілде мен 13 тамыз аралығында өтеді. Бұл туралы ұлттық тестілеу орталығының баспасөз қызметіндегілер хабарлады. Үміткерлерді тестілеуге арнайы белгіленген санат жоқ. Барлық мұғалімдер қатыса алады. Тестілеу жылына 2 рет өткізіледі, тегін және ақылы түрде. Қазақстанға халықаралық айып тағылды. Анығы, біздің ел мұнай өндіру бойынша квоталарды орындамаған. Салдарынан өтемақы төлейтін болды. Энергетика министрлігі таратқан хабарламада Қазақстан өтемақы төлеудің егжей-тегжейлі жоспарын дайындағаны және 2025 жылдың 40-күне дейін асып кеткен көлемдерді кезең-кезеңмен өтелетіні жазылған. Айта кетейік, бұған дейін америкалық Bloomberg басылымы Қазақстанды халықаралық ұйым белгілеген квоталарды елемет деп айыптаған мақала жариялаған. Энергетика министрлігі OPEC Plus келісімі бойынша өз міндеттемелеріне беріктеп коалицияның басқа қатысушыларымен өз әрекеттерін үйлестіретінін жеткізді. Қытай Қазақстанда жел электр станциясын салады. Мұндай келісім Син Цзиньпиннің мемлекеттік сапары барысында жасалған. Business Recorder басылымы жел электр станциясын Қытайдың CNPC, ірі мұнай-газ компаниясы Самұрық-Қазына қорымен бірлесіп салады деген ақпарат таратты. Қуаттылығы 400 мегаватт болады. Айта кету керек, CNPC Қытай ұлттық мұнай-газ корпорациясы әлемдегі ең ірі топ 3 мұнай компаниясының қатарына кіреді. Қазақстанның мұнай-газ өнеркәсібіне 45 миллиард доллардан астам қаражат салынған. Ел бойынша CNPC кәсіпорындарында 30 мыңнан астам адам еңбек етеді. Олардың 98,3% қазақстандықтар. Қазақстанда жаңартылған энергия көздеріне салынған инвестиция артты. Өткен жылға қарағанда 4,5 есе көп. 2023 жылы инвестиция көлемі 199,8 миллиард теңгені құрады. Дейтхаб сарапшыларының есебінше бұл соңғы 4 жылдағы алғашқы өсім. Көрсеткіштің күрт өсуіне Ақмола облысына құйылған қаржы себеп болған. Аймаққа барлық инвестициялардың 61% тартылған. Бұл жалпы жылдық өсімнің 72%. Жаңартылатын энергия көздеріне инвестиция тарту бойынша екінші орында Жамбыл облысы 40 миллиард теңге. Үшінші орында Қостанай облысы 19,7 миллиард теңге. 4 айдың ішінде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына 441 миллиард теңге қаржы түскен, ал елдегі медициналық көмекті қаржыландыруға 354 миллиард теңге жұмсалыпты. Осылайша бүгінгі күні қорда 2017 жылдан бері жинақталған қаржыны қоса алғанда 1 триллион теңгеден астам сома тұр. Қорға түсіп жатқан қаржының басым бөлігі инвестициялық кіріс. Мәселен, 2023 жылғы салымның 113 миллиарды инвестициялық түсім болған. Биылғы кіріс 42 миллиард теңге. 2022 жылдан бері инвестициялық түсім 1,16 есе өскен. Елімізде дәр-дәрмектің бағасы қымбаттады. Фармацевтикалық өнімдердің жалпы құны бір жылда 12% шарықтаған. Ресми деректі Energy Prom сарапшылар ұсынды. Өңірлерге тоқтала кетсек, дәрілік препараттардың бағасы Астана мен Шымкентте 16, ал Павлодар, Қарағанды және Абай облыстарында 14% өсті. Ақылы жолдардың тарифі қымбаттайды. Бұл туралы көлік министрі Марат Қарабаев айтты. Оның сөзінше, Қазақстанда ақылы жолдардың құны Ресей, Беларусь, Түркия, Қытаймен салыстырғанда арзан. Тарифті көтеруге негізгі себеп республика бойынша жүріп жатқан жолдардың жөндеу және құрылыс жұмыстары. Мәселен, 2024 жылы 12 мың шақырымды қамтиды. Оның 8 мың шақырымы республикалық болса, тағы 4 мыңы жергілікті маңызы бар жолдар. Осыған байланысты
автобустауға жұмсалатын шығындарды толық өтеу үшін қолданыстағы тарифті 20%-ға өсіру мәселесі пысықталуда. Бұл ретте жергілікті жүргізушілерге тиісті жеңілдіктер қарастырылатын болады. Субсидияға берілген қомақты қаржы қолды болды. Алматы облысында ауыл шаруашылығына 4,8 миллиард теңгеден астам ақша заңсыз төленген. Өңірдің прокуратурасы ауыл шаруашылығы басқармасының жұмысына тексеру жүргізіп, бірнеше заң бұзушылықтар тапқан. Оның ішінде бюджеттен берілетін субсидияларды шаруаларға таңдап заңсыз үлестіру, осындай схемалар арқылы бюджет қаржысын жымқыру деректері анықталған. Ұрлау фактілері бойынша сотқа дейінгі 5 тергеу басталып, заңсыз төленген субсидияларды қайтаруға 3 ұсыныс енгізілді. Прокуратураның қадағалау актісі бойынша өтеу процесі басталып, әзірге бюджетке 110 миллион теңге қайтарылыпты. Ауылдардағы әлеуметтік өндірістік кооперативтер асыл тұқымды жануарларды алу мақсатында селекциялық жұмыстарға арналған 1,2 миллиард теңге субсидияны ұрлаған. Іс жүзінде бұл жұмыстар орындалмай, құжаттар ресми түрде рәсімделіп, облыста асыл тұқымды мал саны ұлғайтылмаған. Облыс әкімдігінің есептік деректері бойынша асыл тұқымды мал шаруашылығын дамыту бойынша белсенді жұмыс жүргізілуде. Асыл тұқымды қойларды селекциялау бағдарламасын іске асыру нәтижелері бойынша 4 жылда олардың саны 1,9 миллионға дейін ұлғайтылды. Алайда деректер тек қағаз жүзінде қалды. Прокурорлық тексеру облыс бойынша асыл тұқымды қойлардың саны небәрі 367 мың бас екенін көрсетті. Ұлы Жібек жолындағы тарихи жәдігерлер жаңартылды. Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан мен Тәжікстанның аумағында орналасқан ескерткіштерді қалпына келтіруге қаражатты Еуропалық одақ бөлген. Нәтижесінде Құлан қалашығына жол салынып, ақпарат жазылған тақтайшалар орнатылды. Бұл жұмыстарды ЮНЕСКО-ның Алматыдағы кеңсесі 2018 жылы қолға алған. Олар тіпті тарихи ескерткіштерді қалпына келтіретін реставраторлардан бастап, гидтерге дейін арнайы тренинг жүргізіп оқытқан. Бұл Орталық Азия елдерінің туристік әлеуетін арттыру үшін жасалды, дейді ұйымдастырушылар. Наши эксперты в течение нескольких лет поработали по всем странам Центральной Азии, пытаясь восстановить то древнее культурное наследие, которое здесь существует, представить его для самих жителей Центральной Азии и, конечно, тех туристов, которые, я надеюсь, в больших и больших количествах уже посещают, еще будут посещать страны Центральной Азии.